Алматы облысында үкіметтік емес ұйымдар ұсынған жобалар бұрынғыдай бір жыл емес, енді үш жыл бойы қаржыландырылады. Ол өз кезегінде ұзақ мерзімді жобалардың кешенді түрде жүзеге асуына жол ашады. Талдықорғанда өткен үкіметтік емес ұйымдардың форумында осындай мәселелер қаралып, азаматтық қоғамды дамыту жайы жан-жақты талқыланды. Алматы облысында мыңнан астам үкіметтік емес ұйым бар, соның 388-і белсенді. Оларды қаржыландыру көлемі жылдан жылға ұлғайып келеді. Бұл көрсеткіш бүгінде 500 миллиард теңгеге жетіп қалды. Аймақта ұзын саны 148 жоба жүзеге асып жатыр. Енді үкіметтік емес ұйымдар ұсынған жобаларды қаржыландыру мерзімі бір жылдан үш жылға дейін ұзарады. Үш жылдық үкіметтік емес тапсырысты енгізу, солармен қатар халықаралық әріптестікті нығайту, халықаралық тәжірибені енгізу және ең бастысы өңірдегі ауылдардағы, аудандардағы үкіметтік емес ұйымдардың белсенділігін ұлғайту. Форумға 80-нен астам үкіметтік емес ұйымның өкілдері қатысты. Жиын барысында үздік жоба иегерлері анықталып марапатталды. Еңбекші Қазақ ауданындағы жергілікті қауымдастықтар қоры ауылдық жерлерді дамыту, шаруа қожалығы басшыларын оқытып үйрету сынды жобаларды жүзеге асырумен айналысып келеді. Олар 1 200 000 теңге көлеміндегі мемлекеттік сыйақыға ие болды. Осы 10 жылдың ішінде біз 50-ден астам жоба іске асырыппыз, және өзіміздің ауданымыздың әлеуметтік экономикалық дамуына 500 миллиард теңге инвестиция жасаппыз. Ағымдағы жылы Талдықорғанда консалтингтік орталық ашылды. 4 үкіметтік емес мектеп жұмыс істеп тұр. Қоғамдық институт өкілдері соның арқасында ағылшын тілі курстарынан өтті. Ол үкіметтік емес ұйымдардың халықаралық гранттарға қатысуына мүмкіндік береді, дейді мамандар. Ардақ Айбарұлы, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан, хабар 24.